Сәлеметсіңдерме балалар. Бүгін біз сендермен бірге Адасқан Құмырсқа халық ертегісін тыңдап, және де қызықты дидактикалық ойындарды ойнайтын боламыз. Адасқан Құмырсқа. Баяғыда бір құмырсқа өзінің бауырларына өкпелеп, илеуден кетіп қалады да, арамен қонысқа барып, солармен достасыпты. Бірде құмырсқа өзіне азық іздеп жүріп, ұзақ шарлап, бір үлкен дән тауып алыпты. Оны өзімен алып кетпекші болып, сүйреуге, көтеруге қанша тырысса да, дәнді орнынан қозғалта алмапты. Ақыры құмырсқа өзінің жаңа достарын көмекке шақырмақ болып шешті. Әуелі бал жинап жүрген араны кездестіріп, былай деп өтініпті. «Досым, маған көмектесші, жалғыз өзімнің шамам жетер емес», сонда ара досы. «Көріп тұрған жоқсың ба? Мен де жұмыс істеп жүрмін», деп әрмен қарай ұшып жөнеліпті. Құмырсқа енді қонысқа барады. «Досым, маған көмектесші, мына дәнді орнынан қозғалта алмай қойдым». «Мен сен үшін мына жұмысымды тастап, кете алмаймын», деп жауап берген қоныс қиын домалатып жөнеліп кетіпті. Достарының қылығына өкпелеген құмырсқа үйіне қарай кетіп бара жатып, жолда өзінің бауырларын кездестіріпті. Мұның мұнайған жүзін көрген құмырсқалар, «Саған не болды? Неге көңілсізсің?» деп сұрайды. Құмырсқа оларға басынан кешкенінің бәрін айтып беріпті. Бауырластары оған дәнді жеткізуге көмектесті. Өкпелеп кеткен құмырсқа өзіне илеуіне оралып, бауырларымен тату-тәтті өмір сүріпті. Адасқаннан айыбы жоқ, қайта үйірін тапқан соң деген сөз осыдан шыққан екен балақайлар. Балалар, қазір біз сендермен бірге ертегі кейіпкерлерін еске түсіретін боламыз. Бұл бал арасы. Бал арасы омартада тіршілік етеді. Қанекей оны үш тілде айтып көрейік. Ара, чела, би, тамаша. Ендігі кезекте бізде бұл құмырсқа. Құмырсқа өзінің илеуінде тіршілік етеді. Құмырсқаны үш тілде айтып көрейік. Құмырсқа, муравей, ант, керемет. Ендігі кезекте қоныс. Бұл қоныс шөптердің арасында тіршілік етеді. Қонысты үш тілде айтайық. Қоныс, жук, битл. Тамаша балалар. Балалар, қазір біз сендермен бірге Адасқан құмырсқаның оқиғасы атты дидактикалық ойындар ойнайтын боламыз. Балалар, менің жұмбағымды шешіп көріндерші. Қиналып, көтеріп, өзінен ауырды. Жорғалап кетеді, жүкшідей кәдімгі. Бұл не балалар? Кәнеке жауаптарында тексеріп көрейік. Дұрыс айтасыңдар балалар, бұл құмырсқа. Келесі біздің жұмбағымыз. Ұшқанда өлең айтады, қонғанда жер қазады. Мұны да ойлап көріңіз, шешуін кім табады? Бұл не? Кәнеке жауабын тексеріп көрейік. Дұрыс айтасыңдар, бұл қоныс. Келесі жұмбақ. Ұшады қонады, гүлдердің қонағы. Қысында көрінбей, жазында болады. Түртісі сарала, бұл не нәрсе балалар? Кәнеке, барлығымыз бірге тексеріп көрейік. Жарайсыңдар балалар, бұл бал арасы. Тамаша! Балалар, бұл бізде мекенін тап ойыны. Бал арасы қайда мекен дейді? Дұрыс айтасыңдар, бал арасы омартада мекен дейді. Ал, бізде құмырсқа қай жерде мекен дейді? Дұрыс балалар, ол илеуде мекен дейді. Ал қоныс бізде қай жерде мекен дейді? Жарайсыңдар балалар, қоныс шөптердің арасында мекен дейді. Ертегі кейіпкерін тап. Адасқан құмырсқа ертегісінің кейіпкері қай жерде орналасқан? Жарайсыңдар балалар, құмырсқа түлкінің оң жағында орналасқан. Ал бұл жерде қандай кейіпкерді көріп тұрсыңдар? Тамаша, қоныс, қоныс ортада тұр. Ал бұл жерде етегі кейіпкері ара, бал арасы, жарайсыңдар, бал арасы мысықтың сол жағында тұр. Керемет балалар. Балалар, осымен біздің ойынымыз аяқталды.
Келесі кездескенше, қош сау болыңдар!